Саламатсыздар ма? Мен Алматы мемлекеттік көлік және коммуникациялар колледжінде оқыту өндірістік шебері Қожанов Юнус Батырханұлы. Жүргізетін тәжірибелік сабағым слесарлық практика. Сабақ тақырыбы металды өңдеу. Жұмысты бастамас бұрын жұмыс орны таза болу керек, қауіпсіз ережесі сақталу керек, арнайы халат болу керек, слесарлық қысқышымыз істеп тұру керек, жарамды болу керек. Және де өзімізге керек саймандарымыз, құрал-жабдықтарымыз арнайы болу керек. Өңдейтін металымыз, егеулеріміз, яғни егеу жайлы айтып кетейін, егеудің 12 түрі бар. Слесарлық практикада 4 түрі жарайды. Ол домалақ, 4 бұрыш, 3 бұрыш және жалпақ. Бізге бүгін қолданатын егеуіміз ол жалпақ. Бастайық. Қысқышқа өңдейтін металымызды сайық. Қатты қысу керек. Металымыз тайып кетсе, жарақат алуымыз мүмкін. Сондықтан қысып алу керек. Жақсы қысып алып, жұмысымызды бастаймыз. Егеуді ұстағанда тәсілі осылай істейміз. Бұлай істесек жарақат аламыз, ал кеткен кезде тиеді. Сондықтан үстінен жамау осылай істейміз. Металымызды тазалап болдық. Сіздерге көрсетіп кетейін. Таза болды, жалпыда мынандай болған. Тазаланды.